Олег Блохиннің жеткізген табысындай қомақты емес, бірақ дегенмен Олег Протасов та өте білікті баткерлердің бірі болып есептеледі. Астаналықтардың кезек шабуыл қақпасы соққа бағыттауға мүмкіндік бар және гол. Бұл кездесудегі алғашқы гол Қазақстан құрамасының шабуылшысы Сергей Гридин. Жалпы алғанда әрине әріптесінің пасын пайдаланды, дегенмен бұл Сергей Гридиннің орындауындағы нағыз жеке авторлық гол деп есептеуге болатын жағдай. Қайраттың қорғаушыларының барлығын қапы қалдырған 11-ші номердегі астаналық өз командасына есептегі басымдықты сыйлады. Гол получился на заглядение. Посмотрите передачки Тивана. Гридин как обыграл защитника, подработал себе мяч и перебросил через Шабанова. Ну, гол просто на заглядение получился. Сергей Гридин открывает счет, забивая, наверное, один из самых красивых голов этого тура. Я, құрметті көрермендер, Сергей Гридин өз командасын есепте алғаш шығарды. Және астаналықтардың қатарында екінші футболшы алмастырылмақ. 20-ші номерімен өнер көрсеткен орталық африкалық шабуылшы Фокси Кетевуаманың орнына 17-ші номерде Қазақстан құрамасында кандидат футболшы Таңат Дөсербаев қосылды. Және